Tokayıp'ı koldap jürüm. Niye sebepten? Tokayıp'ı ketsin desek, oğum Nazarbayev dayar otur. Osunu paydalanat, akşasını tögöt, urandatat, neted, aytew sol özünün jağı urularının biri. Enesim ba kızımı birevin alga saylaw attı bir spektakl ötküzöt de oturgıza salat. Оған қайта келгенге халық көнеді деп ойлайсыз ба? А халық енді 100-деп атты, енді 1000-деп атады. Олардың үміті сол, жаншып өтеміз дейді. Жаншып өтеміз дейді. А кім білсін енді халық деген енді біздің халық қазір диванда отырып батыр. Белсенділердің өздері сол айқайлап айқайлап қояды да, "Шей келді сол қазақ, қазақ" деп. Я басқа іштемеге жоқ, нақты түсіну, білу, дұрыс баға беру, бірігіп нақты әрекеттерге бару сол біздің мына зиялы қауым деген халық өзімен өзі біздің сауатта іштер қайнап отыр жете кететін ешкім жоқ сол себептен қазір бірақ нәрсе күрделі өзгеріске барсақ жаңа Қазақстанға көшеміз деп енді менімше жаңа Қазақстан емес бізге актуалды менің әлгі әріптесім бұрынғы батыр батыл жігіт Серікбай Әлібаев деген саясаткер, нағыз халық депутаты былай деді. Бізге таза Қазақстан керек деді. Ұрлықтан таза. Сол себептен не істеу керек? Тоқаев халықпен қосылып, мына ұрылардан, кішкене ұрыларды алыстап, мына ұры жүйе билеп отырған халыққа жақындап, референдум жариялап, 93-ші жылғы конституцияға өтуіміз керек. Яғни парламенттік. Парламенттік республикаға өтуіміз керек. Халықтан сайланған парламент мұндай шешімге барған Тоқаевты қолдайды. Қолдауымыз керек. Барды базар етуіміз керек. Білдіңіз бе? Сол себептен әлгі қарғайын десең, жалғызым дейді ғой, жалғызым. Енді жалмап отырған Қасым Жомарт жоқ. Сол себептен бар конструкция. Мүмкіндік осылай. Міне бейбіт жол. Бұған бармасақ революциялық. Жағы ескерткіштерді жойып, жайпап жүргендер, ақырын-ақырын көтерілет, көтерілет та, мына бүгінгі биліктің өзін құртады. Себебі наразылық, наразылық. Енді лидерлер шығады ғой.